Біз бүгін iDraw онлайн тақтасы туралы айтатын боламыз. Алдымен Google-ға iDraw.com деп тереміз. Ең алғашқы iDraw парақшасына өту үшін біз тіркелуіміз қажет. Егер де сіздер тіркелген болсаңыздар, email және парольдарыңызды жазып, iDraw тақтасына кіресіздер. Ал енді тіркелмеген болсаңыздар, Facebook немесе Google парақшаңыз арқылы тіркелуге болады. iDraw тақтасын әртүрлі пәндерге пайдалануға болады. Алдарыңызда iDraw қосымшасының негізгі парақшасы. Алғашқы рет тіркелген болсақ, Create New Board батырмасын басамыз және жаңа тақтаны ашамыз. Міне, алдарыңызда көріп тұрғандай ақ. Егерде оның түсін, түрін өзгерткілеріңіз келсе, оң жақ қанатта тұрған настройки қондырғыларға басып, ақ түсті Clear White, яғни ақ түсті, немесе келесі Old Paper, яғни күлгін түске ауысады. Ол ұнамаса Squared Paper, яғни шаршы, математикалық бетке ауыстыруға болады. Ал бұл жерде ең бірінші тұрған Sharing батырмасы, яғни бұл жердегі HTTPS батырмасын басып, копировать етіп, сілтемені шәкірттерге жіберіп, тіркелуін сұрап, бір мезгілде бірге жұмыс жасауға мүмкіндік алуға болады. Екінші тұрған функция чат, яғни Zoom қосымшасы секілді оқушылармен кері байланыс алуға, немесе сұрақ-жауап үшін қолдануға болады. Келесі сол жақтағы функцияларға назар аударайық. Бұл жерде біз карандашты көріп тұрмыз. Енді карандашты біздер жуан немесе жіңішке әртүрлі өзгерте аламыз. Мысалы, жіңішке болса не? Жіңішке болып жазылады. Қалың әртүрлі қылып жазуға болады. Ал егерде бұны кетіріп тастайтын болсақ, бұл жерде міне ластикті көріп тұрмыз, кетіргішті, жазған дүниелерімізді кетіріп тастаймыз. Келесі карандаштың қасындағы бұл сызыққа назар аударайық, яғни линия. Дәл бұл линияны да көлеміне байланысты өзгертуге болады. Яғни кетіріп тастауымызға да болады. Келесі функция, яғни бұл жерде біз шаршы, тіктөртбұрыш әртүрлі фигураларды көрсете аламыз. Дәл сол сияқты міне, дөңгелек, сопақша. Одан кейінгі тұрған ABC, яғни бұл мәтін жазуға арналған. Кез келген мәтінді теріп жаза аламыз. Келесі функция формула. Яғни формула функциясына кірсек, біздер түрлі түске ауыстырып өзгерте аламыз. Мысалы, бұл жерде формула функциясында әртүрлі таңбаларды көріп тұрмыз. Мысалы, x квадратқа кіреміз. Бұнда бөлшекке байланысты, немесе түбір табуға байланысты тапсырмаларға пайдалана аламыз. Мысалы, келесі тұрған ластикті мен сіздерге түсіндірдім. Кез келген нәрсені кетіріп тастауға болады. Одан кейінгі тұрған функция hand, яғни қол функциясы. Бұл қол функциясын арқылы осы жазған тақтамызды кез келген бағытқа өзгертіп жылжыта аламыз. Ал енді сол жағында тұрған iDraw деген жерді басамыз. Бұл жерде save as, яғни бұл сохранить, яғни сақтап алу. Бұл жұмыстарымызды PDF документ түрінде немесе сурет ретінде сақтап ала аламыз. Не жүктелді жұмысымыз. Немесе осы жазған тақтамызды барлығын өзгертіп, яғни кетіріп тастай аламыз. Сонымен қатар Padlet, Miro, тағы сол сияқты виртуалды онлайн тақталарға Google аккаунттарыңызбен тіркеліп, кез келген сабақтарыңызға пайдалануға болады. Назарларыңызға рахмет.